Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге Беркер Мұханов және де Қазмет каналы. Бүгін біз сіздермен диуретиктер тақырыбын талдайтын боламыз. Фармакологияның видео басылымы жатып, міндетті түрде осындай қазақ тілді контентті қолдау үшін лайк, комментарий, подписка жасап кетуді ұмытпаңыздар. Бұл біз үшін өте маңызды. Достар, жалпы диуретиктердің тақырыпты айтпас бұрын мен сіздерге физиологиядан антидиуретикалық гормон туралы айтайын. Енді бірінші рет көріп отқаным болсам, жалпы біз гормондардан білеміз. Жаңағы гипофиздің артқы бөлігінде, нейрогипофизде базопрессин деген гормон өндіріледі, шығарылады, білесіздер. Ол гормон антидиуретикалық АДГ деп айтылады. Ал АДГ деп білесіздер, ол гормон не істейді? Зәрдің шығаруын азайтады, керісінше зәрмен шығып бара жатқан суды бәрін тартып алады. Дұрыс па? Ол антидиуретикалық. Ал диуретик дегеніміз соның керісіншесі. Яғни зәрді шығарушы деген мағынаны білдіреді. И бұл біз айтатын препараттар, әсер ету механизмдердің барлығы сол зәрді шығаруға арналған препараттар болып табылады екен. Ең бірінші диуретиктер бастамас бұрын біз диуретиктерді қандай кезде қолданамыз деген сұраққа жауап берейік. Оны түсіну үшін былай жасау керек. Қандай патология кезінде ағзадан сұйықтықты шығаруға тура келеді? Осыны бірінші қойсақ, бұл сұрақтың ең үлкен жауабы бұл ісінулер. Ағзада өкпенің ісінуі, мидың ісінуі, бүйрек аурулары кезінде, бауыр аурулары кезінде, әртүрлі жүрек аурулары кездерінде ағзада ісіну болады. Өкпенің ісінуі білесіздер, ең көп таралған. Осындай ісіну деген бұл сұйықтықтың бір жерге жиналуы. Осы сұйықтықты сыртқа шығарып тастау үшін біз диуретиктерді көбіне қолданамыз. Қазір айтатын аурулардың көбісі сол ағзаның ісінуімен жүретін аурулар. Ең біріншісі артериалдық гипертония, гипертензия. Не үшін біз артериалдық гипертензия кезінде диуретиктерді қолданамыз? Білесіздер, терапиядан, патофизиологиядан жалпы артериалдық гипертензия кезінде ОЦК, яғни қанның жалпы көлемі артады. Біз диуретиктерді тағайындасақ, қанның жалпы көлемі азаяды, сәйкесінше қанның көлемі азайғаннан кейін қан қысымы төмендейді. Эффективно әсер ететін препараттардың бірі диуретиктер. Екіншісі ХСН, созылмалы жүрек жетіспеушілігі, хронический сердечной недостаточности. Бұл кезде не үшін біз диуретиктерді қолданамыз? Жүрек жетіспеушілігімен қандай байланысады? Адам ағзасында жүректің жұмысы жетіспеген кезінде жүрек қан айналмай қалады. Қан айналмағасын оның құрамындағы плазма тіндерге сіңіп бастайды, өкпеге сіңеді, аяқтары сіңіп бастайды деген сияқты. Ісіну ма? Ісіну. Сондай кезде біз диуретиктерді қолдансақ, бірінші ісікті қайтарамыз, екінші жүрекке түсетін нагрузканы азайтамыз, жүктемені. Келесі өкпе ісіну. Оны мен сіздерге баста айтып өттім, яғни өкпе ісінудің тағы бір себебі бұл ХСН, жүректің созылмалы жетіспеушілігі. Басқа да жүрек аурулары кезінде өкпе ісініп келеді, нәтижесінде өкпедегі сұйықтық жиналып қалғаннан адам ентігеді. Сол ісінуді кетіру үшін біз диуретиктер тағайындап өкпедегі ісінуді шығарып тастаймыз. Ол қалай шығаратынын кейін видеодан кейін түсінесіздер. ХПН, созылмалы бүйрек жетіспеушілігі кезінде. Әрине, созылмалы бүйрек жетіспеушіліктің жеңіл фазалары кезінде диуретиктер қолданады, себебі бүйрек дұрыс жұмыс жасамағаннан ағзадағы сұйықтықтар сыртқа шыға алмайды. Ісіну пайда болады ағзада. Сол ісінуді құрту үшін, жоғалту үшін біз диуретиктерді ХПН кезінде қолданады екенбіз. Келесі нефротикалық синдром. Нефротикалық синдром кезінде де ағзада ісіну болады. Білесіздер, нефротикалық синдром ағзада белоктардың көп шығып кетуімен ағзада ісіну дамытатын бүйректің шумақшасын зақымдауымен жүретін синдром. И бұл кезде ісіну болады, сол ісінуді шығарып тастау үшін диуретиктерді тағайындаймыз. Пилонефрит. Пилонефрит бұл бізде табақша, тостағаншада түтікшелердің қабынуымен жүретін бүйректің инфекциялық ауруы. Бұл кезде тоже бұның біз жеңіл фазалар кезінде антибиотиктермен қоса диуретиктерді қосып тағайындаймыз. Себебі пилонефрит кезінде ағзада тоже ісіну болған кезде ғана біз диуретиктерді қосымша тағайындай аламыз. Антибиотиктермен бірге. Себебі не үшін? Пилонефрит бұл бізде бактериялық ауру көбіне. Келесі астит. Білесіздер, астит ішқуысына сұйықтықтың жиналуы көбіне бауыр циррозы кезінде болады. Бұл да ісінудің бір түрі. Ісінуді шығару үшін диуретиктерді қолданамыз. Келесі ми ісінуі. Ми ісінуі кезінде ең жанама әсерлердің бірі бұл жанама эффекттердің клиникалық көрінісінің бірі бұл судорога. Ми ісінуі кезінде болады. Көбіне инфекциялық аурулар, мысалы менингит кезінде деген сияқты инфекциялық аурулар кезінде мидың ісінуі дамиды. Сол кезде біз не істейміз? Астматикалық диуретик туралы айтамыз қазір біз. Соны көргенде түсінесіздер. Мидың ішіндегі сұйықтықтың бәрін тартып алатын керемет препарат бар. Ол да диуретик, мидың ішінде сұйықтық алып кетеді де, сәлмен бірге шығып кетеді екен. Келесі глаукома. Бұл көзішілік. Қысымның артуы, тоже көздің ішінде сұйықтықтың жиналуымен көрініс беретін ақау, патология. И сол кезде біз диуретикті қолданған кезде ол көзішілік қысымды төмендетіп береді екен. Ең соңғысы интоксикация, яғни улану. Ағзада әртүрлі улану процестері болған кезде біз диуретиктерді қолдану арқылы ағзадағы интоксикацияны сыртқа зәр арқылы шығарып жібере аламыз. Көрдіңіздер ме, диуретиктер біз осындай жағдайларда қолданамыз. Асында бірінші ісіну деп алсақ болады барлығын.
екінші артериальный гипертензия, үшіншісі интоксикация кезінде қолданамыз. Енді мына жерде бірнеше синоним түрлерін айтып өттік, енді бұл кішкене детальный. Көрдік қой. Достар, енді осы жерде кішігірім сіздерге жарнама. Бізде білесіздер, Қазметте менің жеке өзімнің курстарым бар фармакология бойынша. Осы тақырыпта біз фармакология курсында талдаймыз. Жекесі жалпысы барлығы бар. Сонымен қоса физиология, патология, патофизиология, биохимия сынды курстар бар бізде. Авторлық курстар, ол менің жеке курсым. Сол курстарды алып қатыссаңыздар болады. Егер сіздерде базовый білім әлсіз болатын болса, немесе сіз фармакологияны енді өтіп жатқан болсаңыз, ары қарай қайтадан шыңдағыңыз келсе, бізде осындай керемет курстар бар. Қазақ тілінде алып оқып қатыссаңыздар болады. Төменге мен сіздерге WhatsApp сілтеме қалдырамын ассистентімнің. Сол нөмірге қатысып, жеке нөміріңізді қалдырып, толық ақпарат алсаңыздар болады. Сіздерге бүкіл мүмкіндіктер қарастырылған. Хабарласыңыздар. Кеттік, ары қарай жалғастырайық. Достар, мен қазір сіздерге мына нефронның құрылысын айтып өтемін. Қай жерде не сіңіріледі, не реабсорбция болады, бір кішігірім бүйректің нефронның физиологиясына тоқталамыз. Сіздер жақсылап мынаны қолдан келсе қазір конспект жасап алыңыздар, егер арамызда нефронның құрылысын жақсы білетін болса, керемет. Келесі неде біз осының барлығы механизмін сызған кезде мен сіздерге мынаны қайтадан көрсетпеймін. Сіздерге тек қана дисталь аймақ, проксималды аймақты айтқан кезде сіздер оның не екенін біліп отырсаңыздар болды. Жалпы мынау нефронның құрылысы, мынау нефронның шумақшасы, акелеуші артериола, акетуші артериола, осыдан қан барлық қан келеді. Шумақшада фильтрация процесі, шуманский бауман капсуласы деп айтады қазақша. Осы жерде үлкен акелеуші артериоламен үлкен қан келеді, и сол қанның үлкен қысыммен келгеннен қан фильтрацияланып, қанның қажет заттары, белоктары кері акетуші артериоламен кетіп қалады, и қанның құрамында қажет емес заттар, майда молекуляр заттар барлығы шумақшадан фильтрден өтіп кетеді. Вот шумақша деймін. Одан кейін проксимальды түтікше. Мына жерде елей керек, достар, мен оңайлатып сыздым. Проксимальды түтікше бұл тоже біріншілік зәрдің түзілетін жері, яғни қанның құрамында қажетсіз немесе майда минералды молекуляр заттар осы бөлікке өтеді. Түтікшенің нефронның бөлігіне проксимальды аймаққа. Проксимальды аймақ өткеннен кейін, одан кейін генлермегіне түседі. Генлермег, мынау генлермег, достар. Генлермегінің екі аймағы бар, төмендеуші генлермегі, көтерілуші немесе жоғарылаушы генлермегі. Зәрі осылай келеді. Жоғарылаушы генлермегінің соңғы жағы жуан болып келеді осылай. Одан кейін бартып мына жерде дистальды түтікше. Мынау дистальды түтікше уже оның генлермегінің жалғасы. Дистальды түтікшеден кейін жинақтаушы түтікше. Мына жерде таза зәр несебаға қарай жіберіледі. Тастағанша табақша деген сияқты. Көрдіңіз ғой. Енді бір қызық жағдай бар. Кешірім сұраймын. Мына жерде қараңыздар. Жалпы нефрондарда үш түрлі процесс болады. Реабсорбция, секреция, фильтрация. Фильтрация мен сіздерге айттым, мына жерде фильтрация болады. Реабсорбция дегеніміз не? Реабсорбция дегеніміз бұл бізде түтікшелерге түскен ағзаға қажетті иондардың қайта қанға немесе элементтердің қайта қанға сіңірілуі. Ал секреция немесе экскреция дегеніміз бұл түтікшелер арқылы қанның құрамында қажетті емес заттар сыртқа шығарылуы. Яғни түтікшеге қарай, зәрге қарай шығарылуы. Түсіндік қой? Енді қараңыз, фильтрацияны түсіндіңіз, мына жерде болады ол. Подоцит аяқшалары, базальды мембрана, оны сіз физиологиядан білесіз, бізде физиология курсын оқыған болсаңыздар, так білесіз, оқымағандар болса, оқып алсаңыздар болады ары қарай. Енді қараңыз, біздің YouTube видеода да ол негізі бар нефрондар тақырыбы. Қараңыз достар. Зәр, біріншіл зәр түзілді. Біріншіл зәр дегеніміз әлі құрамында қажет заттары бар зәр, фильтрден шыққан. Міне кетті зәр проксималды түтікшеге шумақшадан, оның құрамында қажетті натрий, бикарбонат, хлор сынды элементтер проксимальды түтікшеден қайтадан кері қанға сіңіріледі. Мына жерде білесіздер ме? Акелеуші артериола ары қарай осылай түтікшелердің барлығын бойын айналып өтеді, осылай. Айналып өтеді, себебі осы реабсорбцияланған заттарды қайтадан кері ағзаға алып кету үшін. Түсіндік қой? Акетуші деп қойған сол. Міне, фильтрация барысында натрий бәрі өтіп кетеді мына жаққа қарай, түтікшеге қарай. Бірақ ол реабсорбция, түтікшелердің реабсорбциясы арқасында натрий, бикарбонат және хлор элементтері кері қайтадан қанға сіңіріледі. Но сутегі су осы жерде экскрецияланады. Қаннан түтікшеге шығарылады. Мыналар реабсорбцияланады, мыналар экскрецияланады. Түсіндік қой? Ары қарай зәр не істейді? Зәрдің құрамында қажеттілер кетті уже. Натрийдің осы проксимальды аймақта 65% сіңіріледі қанға кері қарай. Ары қарай проксимальды түтікшеден зәр түседі де төмендеуші генлермегіне келеді. Төмендеуші генлермегінде егер де қанның құрамындағы осмостық қысым жоғары болатын болса, яғни гиперосмолярлы болатын болса, яғни осмостық қысым деген білесіздер деп ойлаймын. Қанның құрамында осмостық қысым жоғары болатын болса, осы генлермегінің төмендеуші аймағында зәрдің құрамындағы су осмостық қысымның
деңгейіне қарап сіңіріледі. Яғни осмостық қысым жоғары болатын болса, бұл жердегі судың реабсорбциясы күшейеді. Осмостық қысым әлсіз болатын болса, судың реабсорбциясы соншалықты деңгейде әлсіз болады. Көрдік қой? Бұл жерде тек қана су сіңіріледі, таза су. Ол судың сіңірілуі гиперосмолярлық жағдайға, немесе қанның осмостық қысымына тәуелді. Ары қарай төмендеуші генин ілмегі жоғарылаушы генин ілмегіне ауысады. Жоғарылаушы генин ілмегінен одан кейін жалғасы бізде генин ілмегінің жуан аймағы. Мына жерге дейін генин ілмегі жалғасады. Жуан генин ілмегінің жоғарылаған генин ілмегінің жуандаған аймағы. Толстой деп айтады орысша. Бұл жерде не сіңіріледі? Кері қанға қарай. Бұл жерде натрий, калий, магний, хлор, кальций сияқты элементтер кері қанға қайтадан сіңіріледі екен. Бұл жерде натрийдің 25% сіңіріледі. Мына жерде 65% натрий сіңірілді. Мына жерде уже генин ілмегінде 25% натрий кері қанға сіңіріледі. Осы элементтер қайтадан реабсорбцияланады екен. Именно мына аймақта, генин ілмегінің жуан аймағында. Одан кейін бізде дистальды түтікше. Мынау дистальды түтікше деп айтылады. Дистальды түтікшеде кальций, натрий, хлор сынды элементтер кері қанға қайтадан сіңіріледі. Бұл жерде тағы натрий сіңіріліп жатыр. Бұл натрий бізде альдостеронға тәуелді. Қазір мен сіздерге оны толық түсіндіремін. Қараңыз достар. Жалпы біздер білесіздер, бұл жерде эндокриндік жүйені біз байланыстыруымыз керек. Қалқанша маңы безі бар. Қалқанша маңы безі өзінен парат гормон деген гормон береді. Парат гормон бұл ағзада кальций, фосфор алмасуын реттейтін гормон, кальцийдің деңгейін көтеріп беретін гормон. Дәл осы нефронның дистальды аймағында сол парат гормон әсер етеді. Парат гормон әсер еткен кезде нефронның құрамында, осы именно дистальды аймақта өтіп жатқан зәрдің құрамындағы кальцийдің реабсорбциясын күшейтеді. Көрдіңіз ғой? Яғни бұл жер парат гормонға тәуелді. Ары қарай натрий хлор сіңіріледі. Одан кейін мына частыда уже мен мына жаққа сыймағаннан кейін мына частыда дистальды аймақ деп аламыз. Одан кейін бізде дәл осы жерде альдостерон гормонының әсер етеді. Минерал кортикоид бүйрек үсті безінен өндірілетін қыртысты қабатынан альдостерон деген гормон бар. Дәл осы альдостерон дистальды аймаққа әсер ету арқылы не істейді? Натрийдің сіңірілуін, реабсорбциясын күшейтеді. Ары қарай кері калийді сыртқа зәрге шығарып жүру арқылы. Түсіндік қой? Вот натрийді не істейді? Реабсорбциялайды, калий мен сутекті зәрге шығарып жүреді. Бұл альдостерон тәуелді дистальды түтікшенің аймағы екен. Ары қарай бізде жинақтаушы түтікше. Жинақтаушы түтікше ең соңғы зардың таза зәр күйіндегі формасы түсетін аймақ. Бұл жерде су реабсорбцияланады. Су бірақ өзінен өзі емес, біздің гипофизімізде бөлінетін вазопрессин гормонына байланысты, немесе тәуелді мына рецептор болса, мынау арнайы гормон әсер ететін рецептор. Сол гормон әсер еткен кезде жинақтаушы түтікшеде су реабсорбцияланады екен. Гормон әсер етпесе, су бұл жерден сіңірілмейді. Тек қана гормон өндірілген кезде ғана. Енді антидиуретикалық гормон көбіне білесіздер, қан қысымы төмендеген кезде білесіздер. Сондай кезде күшейеді, қан қысымын көтеру үшін. Суды тартса, қанның құрамында су көбейеді, қанның құрамында 30 артып қан қысымы көтеріледі. Бұның механизмі барлығы сондай. Альдостерон тоже солай. Не үшін натрийді реабсорбциялайды? Потому что қанның құрамында осмостық қысымды арттыру керек. Сол себепті натрийді реабсорбциялайды. Ал мына жақта АДГ антидиуретикалық гормон ол суды реабсорбциялайды. Осылай қан қысымын бізге көтеріп береді екен. Достар, жалпы нефронның құрылысы, нефронның қай аймағында қандай реабсорбция процесі болады, мен сіздерге барлығын айтып өттім. Енді осы реабсорбция, экскреция процестерін біз жасушалық деңгейде қараймыз. Ол жерде қалай болады? Ары қарай дәрілердің әсер ету механизмін түсіну үшін бұл бізге өте маңызды. Түсіндік қой? Тағы айтамын, проксимальды аймақ, төмендеуші генлі, жоғарылаушы генлі, генлі ілмегінің жуан аймағы, дистальды түтікше, жинақтаушы түтікше. Мынау шумақша, әкелуші атайлы әкелуші. Мен сіздерге мынаны қазір қайтадан сызып отырмаймын. Сіздер уже проксимальды аймақта деген кезде осыны көз алдыңызға елестетіп, немесе конспектіңізге осылап қойып жазып алдыңыздар деп ойлаймын. Сол жерден бірден қарап, ана жақта түсініп отырасыздар деген ойдамын. Кеттік. Достар, енді біз манағы аталып өткен нефронның аймақтарындағы реабсорбция, экскреция процестері қалай жүретінін молекулярный деңгейде талдайтын боламыз. Мынау проксимальды түтікшедегі болатын процесс, мынау генлі ілмегінің жуандаушы аймағында болатын процесс. Мына жақта көрдіңіздер, ары қарай соны талдаймыз. Қараңыз достар. Ең бірінші проксимальды әділді аймақта қалай реабсорбция процесі жүреді. Мынау қан тамыр, әкетуші артериола, мынау эпителий мәшуі, мынау эпителий аралық канал, жол немесе. Түсінікті? Мана көрдіңіздер, ең бірінші су реабсорбцияланады деп, су қалай реабсорбцияланады достар. Жалпы осмостық қысым, жалпы мына қазіргі айтатын механизм түсіну үшін жалпы диффузия деген процесс түсінеді. Диффузия дегеніміз
қай жақта элементтердің немесе иондардың концентрациясы көп, ол аз концентрациялы жаққа оңай өте алады. Дұрыс па? Дәл осылай су да сондай. Енді судың сәл басқаша қалады, қалғандары келеді. Су қалай кері қарай реабсорбцияланады? Егер қанның құрамында натрий сынды, глюкоза сынды, басқа да осмостық қысым тастайтын элементтер қаншалықты деңгейде көп болса, соншалықты деңгейде су тыныс мембраналық немесе мембранааралық жол арқылы қанға сіңіріледі проксималды аймақта. Ары қарай енді натрий, көмірқышқыл газ қалай сіңірілетінін мен сіздерге көрсетпейін. Мынау екінші эпителиоцит. Мынау эпителиоцит деген достар, бұл нефронның түтікшесі болады ғой, сол түтікшесінің ішіндегі эпителиалды қабат, иә. Мынау қан тамыр. Түсіндік қой? Мынау уже нефронның іші, қуыстың іші. Соның бойындағы эпителий, сол эпителийде болатын процесс. Ең бірінші қалай болады? Мына көрдіңіздер, шумақшадан натрий фильтрация процесінде өтіп кетеді түтікшеге қарай, ол түтікшеге натрий кері қарай қанға сіңіріледі. Ол сіңіру процесі қалай болады? Мынандай переносчиктер бар, яғни насостар. Бұл насостар жалпы эпителийдің екі мембранасының сыртында да орналасады. Ең бірінші насос бұл переносчиктер дейінші, бұл переносчиктің қазақша аты білмеймін, қалай аталатынын тапып алдым өз басым. Бұл натрийді, жаңағы нефронның қуысының ішіндегі натрийді сіңіріп алу арқылы, сутекті шығарып жіберу арқылы жұмыс жасайтын переносчик, насос деп айтсам. Яғни бұл насос екі элемент болмаса жұмыс жасамайды. Яғни тек қана натрий болып, мына жақта сутек болмаса жұмыс жасамайды. Бұл себепті бұл насос жұмыс жасау үшін натрийді ішке кіргізіп, сутекті сыртқа шығарып жіберу үшін бізге не керек екен? Бізге керек сутекті натрийді болу керек екен. Екеуінің бірі болмаса бұл насос жұмыс жасамайды. Дәл осылай, осы насос іш жақтан қанынан сутек келеді, немесе жасуша ішінен сутек келеді, ал сырттан жаңағы нефронның қуысында натрий бар. Натрий келіп кері қарай сіңіріліп, ненің арқасында, сутектің мына жақтан келгеннің арқасында. Соның арқасында натрий ішке кіреді, сутек сыртқа шығады екен, нефронның қуысына шығады. Ал натрий эпителийдің ішіндегі ішкі жасушаның ішіне цитоплазмасына енеді. Түсіндік қой? Енді қараңыздар, ары қарай енді сутек мына жаққа түсті. Сутек не болады ары қарай? Сутек ары қарай манағы фильтрация процесіне өткен, түсіп кеткен бикарбонат бар, H2O3 бикарбонат. Бикарбонатпен қосылады. Қосылғаннан кейін көмір қышқылын түседі. Көмір қышқылын. Көрдіңіздер, екеуі қосылып көмір H2SO3. H2 болды SO3. Көмір қышқылын түсті. Көмір қышқылын осы эпителийдің сыртқы мембранасында орналасқан карбонгидраза деген фермент барады суға және көмір қышқыл газына ыдыратып жібереді екен. Карбонгидраза кешіріңіздер, карбонгидраза деген фермент. Көрдіңіздер, ыдыратып жібереді. Су ары қарай кетеді, көмір қышқыл газы кері реабсорбцияланады эпителийдің ішіне қарай. Енді не істейміз ары қарай? Эпителийдің ішіне кірген көмір қышқыл газы қаннан түскен сумен қосылады. Сумен қосылған кезде мембрананың, манағы эпителийдің ішкі мембранасында, цитоплазмалық мембранасында орналасқан карбонгидраза ферменті осы екеуін қосып, қайтадан көмір қышқылын түзеді. Мына процесс кері қарай жүреді ішінде эпителийдің. Кері қарай жүргеннен кейін, ол тағы ары қарай бұл диссоциацияланады көмір қышқылы, сутекке және көмір мына жерде бикарбонатқа H2O3 бикарбонатқа диссоциацияланады. H2O3 и сутекке. Сутек кері қарай мына натрий насосы жұмыс жасау үшін қажет, ал бикарбонат кері қанға кетеді екен. Яғни бикарбонат қанға шығарылады, натрий қанға шығарылады. Мына жақта су қанға шықты. Көрдіңіздер ғой? Бикарбонат бұл сілті. Жалпы қанның қышқыл сілтілік элементтік бұзылысы деген физиологияда бар, қанның физиологиясымен тақырыпта. Сол кезде мына бикарбонат қанның құрамындағы сілтілікті қамтамасыз етіп тұрады. Егер ағза қышқылданып жатқан болса, осы процесс күшейеді. Бикарбонаттар қайтадан қанға сіңірілу процесс күшейеді. Түсінікті ғой? Бұны біз физиология курсында қышқыл сілтілік тепе-теңдік деген тақырыпта өткенбіз. Если что, қатысып білімдеріңіз шындасаңыздар болады ары қарай. Кеттік. Натрий қанға кері сіңірілді, осмостық қысым жоғарылады, бикарбонат кері қанға сіңірілді. Енді не қалды сіңірілетін? Хлор қалды. Хлор қалай сіңіріледі? Хлор дәл су сияқты концентрацияға тәуелді. Білесіздер, мана фильтрация процесінде хлордың барлығы түтікшеге өтіп кетті. Қанның құрамындағы хлор азайып кетті. Дұрыс па? Демек, қанның құрамында хлордың деңгейі аз, ал түтікшенің ішінде хлордың деңгейі көп. Сәйкесінше диффузия процесі арқылы концентрация көп хлор, концентрациясы аз хлор жаққа қарай оңай өте алады. Көрдіңіздер ме? Осылай хлор мембрана аралық канал арқылы қанға реабсорбцияланады екен. Түсіндік па? Достар, бұл проксимальды түтікшеде болатын реабсорбция процесі. Ары қарай біз генл ілмегінің жуандаушы аймағындағы, жуан аймағындағы реабсорбция процесін тоқтатайық. Қараңыздар, дәл осылай манағыдай насостар бар. Бұл жерде дәл солай эпителий, сол қан тамыр.
Бұл жерде мана сізге айтқандай натрий, калий, хлор элементтері реабсорбцияланады кері қанға қарай бұл элементтер. Бұл жасушалар арқылы, бұл аймақ арқылы немесе сіңірілді. Бірақ та енді үшеуі сіңірілді, понятно, ол арнайы насос арқылы сіңіріледі. Бірақ та бізде магний, кальций де бар, олар қалай сіңіріледі деген сұрақ бар. Енді достар, жалпы бізде потенциал деген ұғым бар. Мына жақта теріс заряд бар, мына жақта теріс заряд аз. Себебі мына магний, кальцийлер манағы фильтрация процесінде түтікшеге қарай кетіп қалды, қанның құрамында азайып кетті. Әкетуші артериялардың құрамында азайып кетті. Демек, мына жақта концентрация бәрібір де төмен деген сөз. Төмен, немесе оң зарядты элементтердің проценті бәрібір де төмен. Но бірақ бұл жерде диффузия процесі емес. Бұл жерде бізге керек теріс зарядтардың немесе оң зарядтардың несі концентрациясы керек. Мына жердегі магний, кальций мына жаққа шығу үшін мына жақтағы нефронның ішіндегі оң зарядты элементтердің саны жоғарылау керек, арту керек. Сол кезде ол оң потенциал арқылы нефрондарға немесе қанға кері қарай мембрана аралық немесе жасуша аралық канал арқылы реабсорбцияланады. Енді манағы нефронның құрамындағы магний, кальцийдің оң зарядының күші, потенциалы мына жаққа өтуге жетпейді диффузия арқылы. Сол үшін не істейді? Сол үшін бізде калийді кері обратно эпителийдің ішіне шығарып жіберетін тағы бір белок насос бар. Ол насос манағы сіңірілген реабсорбцияланған калийді кері эпителийдің сыртына нефронның қуысына қайтадан шығарып жібереді. Калий оң заряд, мыналарда оң заряд. Калийдің келгендегі мақсаты калий осы аймақтағы оң зарядтың потенциалын жоғарылату. Жоғарылаған кезінде магний мен кальцийдің мына жаққа қарай өту күші артады. Осылай магний, кальций, калийдің арқасында кері жасушааралық жол арқылы, канал арқылы реабсорбцияланды екен. Бұл ген ілмегіндегі жуандаған аймағында болатын реабсорбция процесі екен. Келесі бізде дистальды және жинақтауыш түтікшеде болатын реабсорбция процесі. Қараңыздар, мынау жалпы екі түрлі аймақ. Мынау дистальды аймақша, мынау тоже дистальды аймақ, мынау жинақтауыш түтікшенің эпителий жасушасы. Осы үшеуінде болатын процесс талдаймыз. Ең бірінші дистальды аймақтағы парат гормонының әсерінен болатын эпителийдегі реабсорбция процесі. Ең бірінші қалай болады? Дистальды аймақтың еріктелген бөлігінде натрийдің насосы хлор мен натрийді бірдей реабсорбциялауға, ол ары қарай қанға тағы сондай насос арқылы қанға шығарып жібереді эпителийдің сыртынан. Екінші, бұл енді понятно, мағынада айтатынымыз. Екінші кальцийдің реабсорбциясы. Білесіздер, қалқанша маңы безінде парат гормон деген гормон бар. Ол гормон келіп тұрып, қан арқылы келіп тұрып нефронның эпителийіне әсер етеді. Именно дистальды аймақтағы эпителийге әсер ету арқылы ол жердегі кальцийдің реабсорбциясын қамтамасыз ететін насосты іске қосады, немесе активтейді. Сол кезде ол насос іске қосылғаннан кейін кальцийді не істейді? Кері реабсорбциялайды зәрден. Солай эпителийдің ішіне кальций түскеннен кейін ол ары қарай тағы осындай бір переносчик немесе белок насос арқылы кальций қанға шығарылады натрийдің ішке кіруінің есесіне. Бұл переносчик екі элемент арқылы жұмыс жасайтын элемент. Кальций шығады, натрий кері қарай кіреді. Осылай процесс жүреді. Бұл парат гормон тәуелді кальций каналы. Енді қараңыз достар. Жалпы парат гормон осымен қоса проксимальды аймаққа әсер етеді. Но бірақ парат гормонның негізгі әсер ететін жері осы дистальды аймақ. Ал проксимальды аймаққа қалай әсер етеді? Парат гормон ол жерде фосфордың реабсорбциясын тежейді, ол жақта. Ал мына жерде кальцийдің сіңірілуін күшейтеді. Білесіздер, қанда кальций көп болады, фосфор аз болады. Екеуі бір-біріне қарама-қайшы. Фосфор көп жерде кальций аз болады, кальций көп жерде фосфор аз болады. Дәл осылай кальцийді шығарып жіберу арқылы, фосфорды шығарып жіберу арқылы, кальцийді сіңіріп қайтадан реабсорбциялау арқылы парат гормон қанның құрамында кальцийдің деңгейін арттырады екен. Бұл дистальды аймақ. Енді екінші дистальды аймақ бар, бұл альдостерон гормоны әсер ететін эпителий. Альдостерон гормоны қалай әсер етеді? Енді тоже ең бірінші қараңыздар. Альдостерон бұл минерал кортикоид. Минерал кортикоидтың ішінде ол стероидты гормон болып табылады. Біз эндокриндік жүйеде айттық физиологиясында. Стероидты гормондар бұл жасушаның ішіне кіріп тұрып, оның ядросының деңгейінде әсер етеді. Альдостерон стероидты гормон, ол не істейді? Қан арқылы келіп эпителийдің ішіне еніп кетеді. Эпителийдің ішіне енгеннен кейін оның минерал кортикоидты рецепторы бар цитоплазмада. Ол рецепторға әсер еткеннен кейін ол рецептордың белогы ары қарай жасушаның
ядросына әсер етеді. Жасушаның ядросына әсер еткеннен кейін жасушаның ядросы альдостеронның сигналын алып, ары қарай ол не істейді? Экспрессия, гендердің экспрессиясы қосылады. Яғни жаңа белоктың синтезі іске қосылады. Бұл жерде транскрипция процесі болады, ары қарай кодталады гендер, и одан кейін барып бізде 3 түрлі белок синтезделеді. Ең бірінші белок бұл эпителиалды натрий каналының насосы, калийді экскрециялаушы насос, және де натрий калийдің 3 түрлі насосы синтезделіп шығарылады екен альдостеронның арқасында. Қалай жүрді? Тағы айтамын. Миокортикоид рецептор альдостерон әсеріне активтенді, ары қарай ол ядроға сигнал берді. Ядрода мына 3 белоктың синтездеуші негізгі экспрессиясы күшейді, транскрипциясы, ары қарай осы 3 элемент қайтадан синтезделіп шықты. Альдостеронның әсерімен. Түсіндік қой. Енді ары қарай эпителиальды натрий каналы синтезделіп болғаннан кейін ол мембранада бар қондырылады, ары қарай натрийдің реабсорбциясы пайда болады. Натрий реабсорбцияланып, ары қарай тағы эпителиальды жасушаның қан тамырымен байланысқан аймағындағы мембранада тағы белок, насостық белок пайда болады. Ол тоже осы альдостеронның арқасында синтезделді мана. И ол натрийді сыртқа шығарып жібереді. Калийді ішке кіргізу арқасында. Калий енді қаннан жасушаның эпителийдің ішіне кіргеннен кейін, енді мана көрдіңіздер, альдостерон гормоны тағы бізде калийді сыртқа шығарып жіберуші, нефронның ішіне қарай шығарып жіберуші, экскрециялаушы белокты синтездеп шығарды. Осы эпителийдің ішіне түскен калий, ары қарай сол натрий калийді экскрециялаушы немесе шығарып жіберуші канал арқылы сыртқа нефронның қуысына шығарып жібереді, нәтижесінде калий зәрдің құрамына түседі. Осында именно альдостеронның блокаторы деген препараттар бар, қазір айтамын соны. Осы препараттар қанның құрамында калийдің деңгейін арттырып жібереді. Себебі калий өтпей қалады мына жаққа қарай. Түсіндік қой? Достар, альдостерон гормоны осылай әсер етеді екен жасушалық деңгейде. Көрдік қой? Яғни альдостерон гормоны деңгейі артқан кезде осылай натрий қанға тарту арқылы осының ыстықысын артып бере алады бізге. Үшінші, антидиуретикалық гормонның әсері. Антидиуретикалық гормон қалай әсер етеді деген сұрақ туындайды. Ол енді антидиуретикалық гормон әсер ететін жері бұл жинақтаушы түтікшеде. Жинақтаушы түтікшенің бойында білесіздер эпителиалды жасуша бар, қан тамыр бар. Сол қан тамыр мен эпителиалды жасуша аймағында не бар? Рецептор бар. Именно базопрессиндік 2. Екінші базопрессиндік рецептор бар. Базопрессин деген сол антидиуретикалық гормон, оның екінші атауы. Антидиуретикалық деген базопрессиннің әсер етуіне байланысты қойылған атауы. Ары қарай бұл гормон келіп рецепторға әсер етеді. Рецептор қозғаннан кейін эпителийдің ішінде циклдық аммиактың деңгейі артады. Циклдық аммиактың деңгейі артқаннан кейін гендердің экспрессиясы күшейеді. Гендердің экспрессиясы күшейгеннен кейін аквафорин деген суды реабсорбциялайтын насос синтезделіп шығарылады. Дәл мынадай синтезделіп шыққаннан кейін ол насос мембранаға қондырылады да ары қарай судың реабсорбциясын күшейтеді екен. Көріп тұрғандарыңыздай, жалпы бұл гормондарға байланысты реабсорбцияның жүру процесі өте қызықты. Жақсылап конспект жазып алыңыздар. Келесі бізде диуретиктердің классификациясы. Мен сіздерге ең оңай классификацияның түрін ұсынамын қазір. Негізі классификацияның түрлері өте көп, әсер ету механизміне байланысты тағысын тағы. Маған ұнайтын ең оңай классификация. Ең бірінші классификацияға кіретін бұл түтікше эпителийінің қызметіне тікелей тежеуші әсер көрсететін препараттар тобы. Түтікше дегеніміз манадан біз айтқан түтікшені білесіздер ғой? Дистальды проксиман. Соның түтікшенің ішіндегі эпителийдің жұмысын тежейтін немесе реабсорбциясын тежейтін дәрілік заттар. Ең бірінші осының ішіне кіретін топтар. Проксимальды түтікшедегі карбонгидраза ферментін тежейтін ацетозаламид деген препарат. Мен сіздерге айттым мана, баста айтып кеттім, проксималды түтікшенің ішінде фермент бар, осы фермент тежесе, реабсорбция процесі тежеледі. Келесі, көтерілуші ген ілмегіне әсер етуші зат. Яғни көтерілуші ген ілмегінің жуандаған аймағы бар ғой, сол жерге әсер ететін фуросемид, торосемид деген препараттар бар. Бұл препарат петлевой диуретик деп айтады орысша. Түсіндік қой? Бұл екінші. Үшінші, дистальды түтікшенің бастапқы аймағына әсер ететін гидрохлортиазид, индопамид. Қараңыз достар. Фуросемид, торосемид бұлар натрий, калий, хлордың реабсорбциясын тежейді. Ал гидрохлортиазид, индопамид бұл натрий және хлордың реабсорбциясын тежейді. Түсініңіздер ғой, дистальды түтікшенің бастапқы аймағы, біз бірінші айтқан жер бар ғой, сол. Келесі, мынау жерде Д. Келесі Д. Дистальды түтікшемен
дистальды түтікше мен жинақтаушы түтікшенің терминальды аймағына әсер ететін, сол аймақты барып тежейтін, сол аймақтағы реабсорбцияны тежейтін триамтерен амилорид деген препараттар. Бұл препараттар эпителиальды натрий каналын тежейді. Мен айттым ғой, мен сіздерге альдостерон барады, ДНК-ға әсер етеді, энакты тежейтін препараттар. Енді бірінші топ бітті осымен. Бірінші топ осылай. Екінші топ бізде альдостеронның антагонисті. Альдостерон рецепторын блоктайтын препараттар. Спиронолактон, эпиленон деген препараттар. Ең соңғысы үшінші топ. Бұл осмостық диуретиктер. Бұның әсер етуін біз еш жерде айтпадық. Мыналардың понятно, уже бағана біз механизмдерін айтып болдық. Ал манитол деген препарат бар, бұл осмостық диуретик. Бұның механизмін келесі видеода айтып беретін боламын. Мына бөлімде айтылған классификациядағы препараттардың енді біз әсер етуіне, қолдануына, жаңа мәселелеріне тоқталатын боламыз. Енді бірінші бөлімде біз айтып өттік, қай жерде қандай реабсорбция процесі жүреді, соған байланысты дәрілік заттар әсер етеді. Мына препараттар мына классификацияда айтылған препараттар болып табылады. Қараңыздар, ең бірінші ацетилзоламид деген препарат. Бұл препарат мен сіздерге мына классификацияда айтып кеттім. Бұл препарат проксимальды аймақтағы карбонгидраза ферментін тежеу арқылы диуретикалық әсер көрсетеді. Яғни натрийді білесіздер, проксимальды аймақта основном не реабсорбцияланады, бірінші орында натрий, екінші орында бикарбонат. Хлор тағы бар, но бірақ осы екі ион элемент реабсорбцияланады. Ал ацетилзоламид сол жердегі карбонгидраза ферментін тежеген кезде натрийдің, хлордың, бикарбонаттардың, яғни сілтінің реабсорбциялануы тежеледі. Содан кейін ол натрийда, сілтілерде, бикарбонатта барлығы зәрмен шығып кетеді, қанға сіңірілмей. Демек, ацетилзоламидті қандай кезде қолданамыз? Глаукома кезінде. Көзі ішілік қысым артқан кезде ағзадан сұйықтықты шығарып жүру арқылы көз ішілік қысымды түсіріп береді екен. Екінші алкалоз кезінде қолданамыз. Алкалоз дегеніміз қанның құрамындағы сілтінің артып кетуі. Енді бұл жерде газдық, метаболизмдік болуы мүмкін. Білесіздер, біз патофизиологияда қышқыл сілтілі тепе-теңдік тақырып бар. Адам тауға көтерілген кезде оның қанында сілтілер көбейіп кетеді. Сол кезде біз мына препаратты қолданатын болсақ, ол кезде бұл не істейді? Зәр арқылы сілтінің бәрі шығып кетеді, бикарбонаттардың. Мына препаратты қолданған кезде сол бикарбонат кері реабсорбцияланбайды. Солай бізге ацетилзоламид алкалоз кезінде көмектеседі екен. Келесі эпилепсия. Эпилепсия дегеніміз енді бұл тікелей алкалозбен байланысты. Алкалоз кезінде мидың жұмысы нашарлайды, мидың жұмысы бұзылады, неврологиялық бұзылыстар болады. Сол кезде алкалоз дұрыстағаннан кейін эпилепсияда басылады. Келесі, жалпы бұл диуретик әлсіз диуретиктер жатады. Мына жерде қазір күшті диуретиктер бар да, өте күшті әсер етеді. Ал ацетилзоламид қазір практикада даже қолданбайды десек те болады, бірақ енді бар болғаннан кейін бұл препарат диуретиктер деген тақырып талдап отқаннан кейін бұл препарат жайлы айтпасақ болмайды. Түсінікті ғой? Енді бұл препараттың жанама әсері қандай? Ең біріншісі метаболизмдік ацидоз шақырады. Себебі не үшін? Себебі ағзадағы сілтілердің бәрін шығарып жүргеннен кейін ағзада қышқылдар ғана қалады. Қышқылдар қалса метаболизмдік ацидоз болады. Келесі гипокалемия. Гипокалемия деген кезде сұрақ пайда болуы мүмкін. Не үшін гипокалемия? Проксимальды аймақта ешқандай калийдің реабсорбциясы экскрессиясы болмайды ғой деген сұрақ туындауы мүмкін. Бірақ та қараңыздар, бұл препарат натрийдің реабсорбциясын тежегеннен кейін натрий нефронның ішінде, түтікшелер ішіне жүріп кетеді арқая, себебі қанға сіңірілмейді ол. Тежеп тастады. Натрий жүре бергеннен кейін натрийді білесіздер, альдостеронның әсер ететін аймағын білесіздер. Дистальды аймақта альдостерон әсер ететін жер бар, жаңағы эпителиальды натрий каналы деген эпителиаль айтты ма жақта сіздерге. Сол жерде альдостеронның әсер ететін аймағы бар. Енді 65% натрий нефрон арқылы реабсорбцияланғаннан кейін қанда гипонатриемия болады. Гипонатриемия болған кезде автоматом рефлекторлы түрде бүйрек сүзбесіне альдостерон гормоны өндіріледі. Альдостерон гормоны өндірілген кезде не болады? Гипокалемия болады. Себебі альдостерон гормоны натрийді қанға тартып алғаннан кезде оған қарама қарсы жаңағы насос арқылы калий шығып кетеді нефронға қарай. Натрийді альдостерон қанға тартып алады, ал есесіне калийді сыртқа шығарады. Екеуі переносчик. Натрий калийсіз жұмыс жасай алмайды. Түсінікті ғой? Бұл через альдостерон арқылы гипокалемия шақырады. Көрдіңіздер ма? Вот. Келесі нефролитиаз. Нефролитиаз бұл дегеніміз бүйректе тастың түзілуіне алып келеді екен. Енді натрий көбейіп кеткеннен кейін деген сияқты ғой. Хлор көбейіп кеткеннен кейін ол тас түзу мүмкіншілігі артады. Келесі препарат фуросемид. Бұл ілмекті диуретик, петлевой диуретик деп айтылады. Бұл дәрі, бұл диуретик
фуросемид деген препараттар қай жерге әсер етеді? Бұл препараттар әсер етеді. Біз сізбен өтірік қой. Генлермен төмендеуші аймағы бар, жоғарылаушы аймағы бар. Жоғарылаушы аймағының жуандаған аймағында білесіздер, натрий, калий, хлор сіңірілетін бір насос бар, реабсорбцияланады. Вот сол жерге әсер ететін, генлермен көтерілуші аймағына әсер ететін препараттар фуросемид, торосемид деген. Фуросемид бұл қандай кезде қолданылады? Жедел өкпе ісіну кезінде. Жүрек ауыратын адамдарда, мысалы, өкпе ісініп кеткен кезде өкпедегі сұйықты шығару үшін қолданылады. ХПН созылмалы бүйрек жетіспеушілігі немесе жалпы бүйрек жетіспеушілігі кезінде қолданылады. Гипертониялық криз кезінде, яғни жоғары қан қысымы кезінде қолданылады. Және бұл фуросемид күшті диуретик деп айтады. Бірақ бұл фуросемидтің бір минусы, бұл препарат қысқа уақытқа әсер етеді. Яғни мына жерде түсіндіңіздер ғой, өкпедегі сұйықты шығарып жіберу үшін, өкпеде бүйрек жеткіліксіз кезінде бүйректен зәрлін шығаруын күшейту үшін, жеңіл фазаларында гипертониялық кризді түсіру үшін, қан қысымын төмендетіп беру үшін, ағзадағы 32-дағы сұйықтықты шығарып тастау арқылы қан қысымын төмендетіп береді екен. Бірақ бұл препараттың бір минутта айтамын, қысқа уақытта 4-6 сағат қана әсер етеді. Бұл қысқа уақытта жақсы, жедел ісіну кездерінде, өте жедел гипертензиялар кезінде жақсы әсер етеді. Себебі қысқа уақытта әсер еткеннен кейін эффекті соншалықты болады. Келесі жанама әсері. Натрий, калий, кальций, магний, эмия. Натрийдің деңгейі азайып кетуі мүмкін, жаңағы көп қолданатын болса, калийдің деңгейі гипонатремия, гипокалемия, гипомагнемия, гипокальцемия дамуы мүмкін екен. Не үшін десеңіздер, білесіздер, натрий, калий, даже хлорда бар, нағы жуандаған генлермегінде не істейді? Реабсорбцияланбай қалады, нәтижесінде үшеуі де төмендейді. Сонымен қоса, калийдің нәтижесінде мен сіздерге сол жерде айтып кеттім, кальций мен магнийді потенциалының күшімен өтіп кететін ары қарай, қанға қарай. Вот калий ешқайсысы эпителийдің ішіне енбегеннен кейін олар да өте алмайды, қанға қарай реабсорбцияланбайды. Сол себепті бұл элементтердің барлығының не істейді? Деңгейі төмендеп кетеді қанда. Зәр қышқылы, гиперурикемия, зәр қышқылының деңгейі артып кетеді қанда. Дегидратация. Егер диуретиктер көп қолданып жүретін болсақ, не істейді? Ағзадағы судың бәрін шығарып жіберуі мүмкін. Сусыздану болады соның нәтижесінде. Келесі препарат торосемид. Торосемид дәл фуросемид сияқты генлермегінің көтерілуші аймағындағы жуан түтікшенің аймағына әсер етеді, білесіздер. Дәл фуросемид сияқты. Бұл қандай кезде қолданылады? ХСН, яғни жүрек жетіспеушілігі кезінде, артериальный гипертензия кезінде, бүйрек жетіспеушілігі кезінде зәр шығару үшін. Бұл препараттың бір жақсы жері, плюсы фуросемидке қарағанда ұзақ уақытқа әсер етеді. Яғни фуросемид 4-6 сағат әсер ететін болса, торосемид 12-16 сағатқа әсер ете алады. Бұл препараттың тағы бір плюсы, фуросемидке қарағанда гипокалемияны аз шақырады. То есть жалпы мен айтып кетейін сіздерге, физиологияда әрекет потенциалы деген бар. Жалпы жүректің өткізгіштік жүйесі деген бар. Натрий, калий, деполяризация, реполяризация. Оны физиологияда білесіздер деп ойлаймын, немесе бізде физиология курсын оқыған болсаңыз, сіз оны да керек білесіздер. Калий, натрий өте маңызды элементтер. Ағзада жүйке жүйесіндегі импульстардың жүру үшін, жүректің өткізгіштік жүйесі үшін да, гипокалемияда, гиперкалемияда жалпы иондардың дисбалансы осы жүректің өткізгіштік жүйесіне, мидағы импульстардың неврологиялық бұзылыстардың дамуына алып келуі мүмкін. Түсінікті ғой? Аритмия сияқты жүректің ырғағы бұзылуына алып келуі мүмкін. Сол себепті бұл калий, натрий деген элементтер өте маңызды. Бұлардың дисбалансы даже жүректің және мидың жұмысына әсер етеді екен. Сол үшін жүректерді қолданатын кезде сақ болуымыз керек және қан анализіне жақсылап мән беруіміз керек. Түсінікті ғой, гипокалемияны фуросемидке қарағанда аз шақырады. Ары қарай жаңа мәселелер гипокалемия, гипонатремия, содан кейін науқаста артериальды гипотензия, қан қысымының түсіп кетуіне алып келуі мүмкін. Бұл жаңа әсері. Түсінікті? Тағы бір минусы бұл препараттың, бұл препарат қымбаттау келеді. Фуросемидке қарағанда бағасы жағынан көпшіліктің жағдай келе бермеуі мүмкін препаратқа. Сол себепті көп қолдана бермейді. Келесі гидрохлортиазид, индофамид деген бір топтың препараттары. Бұл препаратты мен сізге түсіндіру үшін дистальды аймақтың бастапқы бөлігіне әсер ететін препараттар бар. Бұл қай жерге әсер етеді? Мен сіздерге ана жақта көрсеттім, білесіздер, эпителиальды парад гормон әсер ететін дистальды аймақты көрсеттім. Парад гормонның әсер ететін, кальцийдің реабсорбциясын күшейтетін дистальды аймақ бар ғой, дистальды аймақтың бастапқы аймағы. Вот сол аймаққа әсер ететін препараттар. Калийді сақтағыш деп айтсақ болады. Немесе тиазидтер. Ең бірінші гидрохлортиазид. Бұл гипертония кезінде, қан қысымын төмендету үшін, жүрек жетіспеушілігі кезінде, жүрекке жүктемені азайтып, ағзада сұйықты шығару үшін, нефролитиаз кезінде не істейді? Бүйректе кальцийдің жинақталуынан тас пайда болатын болса, сол кезде қолданса өте керемет болады. Сонымен қоса,
остеопороз кезінде де қолдансақ тиімді болады. Себебі не үшін? Себебі бұл препарат ағзада нефронда қалай әсер етеді? Нефрондағы кальцийдің реабсорбциясын күшейтеді. Солай ағзада кальцийдің сақталуына әсер етеді. Яғни сіздер білесіздер, манағы парадиграмма әсер ететін жерді білесіздер. Сол аймақта кальцийді реабсорбциялайтын насос бар, канал. Сол насосқа барып тұрып гидрохлоротиазид әсер ете алады. Әсер еткеннен кейін кальцийдің реабсорбциясы күшейеді. Осылай бұл препарат ағзада кальцийді сақтап береді екен. Остеопороз кезінде не үшін қолданамыз? Остеопороз кезінде ағзада кальций азайып кетеді. Вот сол кезде біз қолдансақ, ағзада кальцийді жібермейсіз дәрімен ағзада сақтап қалады екен. Сол кезде тиімді болып табылады. Ары қарай гидрохлоротиазидтің жанама әсерлері: натрий, калий, хлор, магний, мия. Көрдіңіз, мына элементтердің бәрінің деңгейі азайып кетуі мүмкін, көп қолданып жүрген кезде жанама әсер ретінде. Ал керісінше қантты диабет бар адамдарға бұл препараттар беруге болмайды. Себебі не үшін? Гиперкалемия шақырып береді екен. Сонымен қоса гиперурикемия, яғни ағзада зәр қышқылының қанның құрамында зәр қышқылының деңгейінің артуына алып келеді екен. Бұл жанама әсері. Бұл препараттың жақсы жері 12-24, яғни бір сутка деңгейінде ағзада әсер ете алады екен. Бұл тиазид. Екінші индопамид. Индопамид дәл осылай гидрохлоротиазид сияқты әсер етеді. Дисталь аймаққа. Ол артериальды гипертензия кезінде ең бірінші таңдаулы препарат болып табылады. Индопамид. Ары қарай вазодилататорлық әсері бар. Вазодилататорлық дегеніміз бұл диуретикалық әсерден бөлек веналық қан тамырларды кеңейтуші әсері бар деген сөз. Көрдіңіздер ме? Ары қарай бұл препараттың жанама әсері гипокалемия шақырып береді. Ары қарай аллергиялық реакция туғызуы мүмкін. Бұл препараттың бір минусы ол әлсіз диуретикке жатады. Фуросемид бұл бізде күшті диуретик. Мына препарат бізде әлсіз, ал фуросемид, гидрохлоротиазид олар орташа, күштілігі бойынша орташа әсер ететін диуретиктер болып табылады екен. Келесі препарат бұл триамтерен. Триамтерен деген препарат, мен сіздермен бірінші бөлімде айтқандай, эпителиальды натрий канал деген бар, білесіздер. Альдостеронның әсерінен синтезделетін канал. Ол канал натрийдің сіңуіне әсер етеді. Бұл препарат дәл сол эпителиальды натрий каналына әсер ететін дистальды аймақтың терминальды бөлігіне әсер ететін препарат болып табылады. Бұл препарат қандай кезде қолданылады? Артериальды гипертензия кезінде, созылмалы жүйе жетіспеушілігі кезінде, ағзада калийдің деңгейі азайып кететін болса, немесе калийді көп шығарып жіберетін, мысалы гипокалемия көп шақыратын фуросемидпен бірге қосып дайындауға болады. Себебі бұл препарат ағзада калийді сақтайды. Калийді қалай сақтайды десеңіздер, сол манағы бөлімге барып қарасаңыздар болады, натрий мен калий олар переносчик ретінде жұмыс жасайды. Білесіздер, натрий реабсорбцияланады. Натрий бірақ қанға қарай өту үшін тағы бір натрий калий насос арқылы өтеді. Натрий калийсіз қанға өте алмайды. Ал енді мына жақта триамтерен натрийдің реабсорбциясын тежеп тастағаннан кейін не болады? Натрий өтетін натрий жоқ насостан қанға қарай, ал натрий өтпегеннен калийде зәрге қарай экскрецияланбайды. Білесіздер, бұл тікелей альдостеронның механизміне байланысты. Альдостерон білесіздер, гипокалемия көп шақырады. Ол жерде натрий реабсорбцияланбағаннан кейін калийде зәрге шығарылып жіберілмейді, нәтижесінде гипокалемия болмайды. Керісінше жанама әсер ретінде гиперкалемия болуы мүмкін. Ағзада калийді көп жинап қалуы мүмкін. Түсінікті ғой, сақтап қалуы мүмкін. Бірақ сол себепті де сол әсеріне байланысты бұны калий сақтаушы препараттар айтады. Ары қарай бұл нефролитиаз шақырады екен бұл препараттың жанама әсері. Тағы сонымен қоса бұл препаратты біз әлсіз диуретиктерге жатқызамыз. Келесі препарат бұл спиронолактон. Спиронолактон бұл бізде альдостеронның антагонисті деп айтылады. Альдостеронның антагонисті бұл бізде қалай әсер етеді десеңіздер, дәл манағы клетка бар, білесіздер, альдостерон әсер ететін. Сол препарат сол клеткадағы альдостеронның әсер ететін рецепторын тежеп тастайды. Нәтижесінде қаншама насос бар, калий насосы, эпителиальды натрий калий насосы, жасуша мен қан тамыр аймағында орналасқан натрий калий насосын барлығының синтезі тоқтайды. Ол синтез тоқтағаннан кейін олардың реабсорбциясы, экскрециясы барлығы тежеліп қалады екен. Нәтижесінде не болады? Гинекомастия, қазір не үшін дамитын айтпаймын. Гиперкалемия болады. Не үшін гиперкалемия болады? Себебі натрий реабсорбцияланбайды, қанның құрамындағы калий альдостерон әсерінен зәрге шығып кетпейді. Нәтижесінде калий ағзада жиналып гиперкалемия болуы мүмкін. Ары қарай импотенция болады. Импотенция, гинекомастия не үшін болады? Импотенцияны түсіндіремін сіздерге. Гинекомастия бұл спиронолактон препараты ағзадағы тестостеронның рецепторларын тежеп тастайды. Не только альдостерон, ол тестостеронның да рецепторларын тежеп тастайды. Тестостеронның активті күйіне ауысуын қамтамасыз ететін ферментті тежеп тастайды. Сол себепті тестостерон актив күйге ауыспай қалады. Нәтижесінде тестостерон деңгейі немесе оның әсері тежеледі еркек адам ағзасында.
Содан кейін сүт безінде гинекомастия дамиды, потому что оның ағзасында тестостерон жоқ деп ойлайды сүт безі. Ары қарай ол әйел адам ағзасы сияқты еркектің сүт бездері ісіп бастайды, гинекомастия. Импотенция бұл бізде еркектерде жыныстық қабілеттің нашарлауы. Себебі тестостерон жоқ. Ол қалай әсер етеді десеңіздер, спермалықтан тестостеронға тежеуші әсер көрсетеді екі түрлі жолы. Оның рецепторын тежеу арқылы, оның активті күйге ауысатын ферментін тежеу арқылы әсер етеді екен. Ары қарай көрдіңіз өздері, жаңа мәселе осындай, қолданатын уақыты осындай. Маннитол. Бұл препараттың әсер ету механизмін еш жерде айтқан жоқпын, білесіздер, бірақ мен сіздерге қазір сөзбен түсіндірейін. Бұл препарат өте күшті препарат негізі. Қазір қолдануын бірінші айта салайық, лучше ары қарай түсінікті болады. Маннитолды көбіне мен өзім инфекцияда жүрген кезімде көп кездестіргенім, ми ісінуінде өте көп қолданады. Маннитол басқа жерлерде көп байқамадым, денелерде. Инфекцияда, мысалы менингит кезінде, бас ми ісіну кезінде өте көп қолданады. Яғни қазір қалай әсер ететін түсіндіремін, одан кейін түсінесіздер бұның не үшін қолданатынын. Глаукома кезінде көз ішілік қысымды төмендетіп береді, жедел бүйрек жетіспеушілігі кезінде қолданып береді, ағзада интоксикация болған кезінде қолданылады, яғни ағзада интоксикацияны шығарып тастау үшін. Келесі, бұл препарат өте жылдам әрі қысқа уақытта әсер етеді екен. Бұл препаратты ұзақ уақытқа қолдану тиімсіз, қысқа уақытта, мысалы ми ісіну кезінде адамда судорога болып, неврологиялық бұзылыстар болады, сондай кезде қолдансақ, мидың ісінуін бірден басып береді қысқа уақытта. Түсінікті ғой? Жаңа мәселені тоқталатын болсақ, маннитолды қолданатын болсақ, гипернатриемия болуы мүмкін. Натриемия уже осмостық қысымның артуына алып келеді. Дегидратация болуы мүмкін, яғни сусыздану. Бүйректің созылмалы немесе бүйрек жетіспеушілігі кезінде мүлдем қолдануға болмайды. Одан кейін барып тұрып, бұл препарат ұзақ қолдануға жарамайды екен. Енді қараңыздар, мына жердегі суретті мен өшіре салайын, кішкене сіздерге түсінікті болу үшін. Осмостық қысым деген тақырып, достар, физиологиядан сіз ол тақырыпты дұрыс білмейтін болсаңыз, жалпы диуретиктерді түсіну қиындау болады сізге. Точно физиологияны жақсылап ашып оқыңыздар. Бізде немесе физиология курсы бар, келіп оқысаңыздар болады негізі. Прям өте керемет түсіндірілген, қаншама студент сол физиология кезінде фармакологияның бәрін түсініп кетті сол физиология курсын оқыған кезде. Осылай қараңыздар. Мынау қан тамырдың іші. Осмостық қысым бар. Осмостық қысым жоғарылайды. Маннитол, осмостық қысым деген мысалы натрий, мысалы натрийді білесіздер, калий, калий деген қалай айтты. Калийде кіреді, астынан натрий, глюкоза, одан кейін бізде азот бар. Азот сияқты элементтер, но ең күштісі натрий. Натрий өзінде суды тартатын қасиеті болғаннан кейін ол осмостық қысымды ұстайтын ең негізгі элемент болып табылады. Дәл осылай маннитолда өзінде осмостық қысымды ұстайтын қасиеті бар. Осмостық қысым сияқты, натрий сияқты өзіне суды тарту қасиеті бар, күшті. Вот, сол себепті маннитолды қолданған кезде ол, мысалы, венаға салған кезде ол қан айналымға түседі. Қан айналымға түскеннен кейін қан тамырының ішінде қанның осмостық қысымы артады. Қанның осмостық қысымы артқаннан кейін ол қандай айналғасын бүкіл ағзаға барады. Қай жерде отек бар, сол жерде отектің бәрін жұлып алады. Себебі мынау нейрон болатын болса, нейрондардың айналасының іші немесе айналасының бәрі сұйықтыққа толып кеткен. Қабыну болды, травма болды тағысындағы сұйықтыққа толып кеткен. Қанның құрамында осмостық қысым артқаннан кейін ол осы маннитол осы нейрондардың арасындағы бос сұйықтықтың бәрін қанға қарай тартып алады. Себебі осмостық қысым қайда жоғары, бос су сол жаққа қарай тартылады, білесіздер. Вот. Осылай маннитол біздің ағзамызда болып жатқан ісінуді жойып береді екен. Көрдіңіздер ғой? Вот. Түсінікті ма? Вот. Негізгі әсер осылай. Кез келген глаукома кезінде де сондай көз ішіндегі сұйықтық тартып алады. Өкпе ісіну кезінде дәл осылай бүкіл маннитол бүкіл осылай ағзаға осылай әсер етеді екен. Но асында енді не үшін қолданатынын көрдіңіздер? Дәл осылай оның әсер ету механизмін көрдіңіздер деп ойлаймын. Жалпы достар, негізгі бүгінгі тақырыптың ашылу механизмі осылай. Бұл тақырыптар өте маңызды. Мысалы АГ деген мысалы өте көп кездеседі, бүйрек жетіспеушілігі өте көп кездеседі. Сол себепті диуретиктермен өте көп жұмыс жасайсыздар. Қазірден бастап препараттарды біліп қойсаңыздар, артық етпей өздеріңіз жақсылап біліп алыңыздар. Кім ары қарай білімді, мысалы физиология бойынша білім әлсіз болатын болса, биохимия бойынша, патофизиология, фармакология бойынша осы фармакологияны ары қарай тереңірек білгіңіз келсе, басқа тақырыптарды тереңірек білгіңіз келсе, бізде курстар бар, осы 4 сабақ бойынша. Төменде сілтеме қалдырамын, WhatsApp менің ассистентіме жазыңыздар. Ол жерде сізге барлығын жауап береді, қатысып өздеріңіздің білімдеріңізді шыңдасаңыздар болады. Бұл тек қана біздің YouTube-қа беріп жатқан пробный сабақтарымыз. Ары қарай өздеріңіздің білімдеріңізді сол курстарда дамытсаңыздар болады. Қаншама Қазақстаннан тыс Азиядағы өте көп қазақ тілді студенттердің барлығы бізді білім алып, өздерінің білімін шыңдаған, интернатура, резидентурада оқитын дәрігерлер даже біздің курста оқып өздерінің білімін шыңдаған. Сіздерде де осындай мүмкіндік бар. Ары қарай өздеріңіздің білімдерін дамытқыңыз келсе, осындай курстарға инвестиция салып, өздеріңіздің білімдеріңізге бір
көңіл бөлсеңіздер өте маңызды, потому что мына сабақтардың барлығы медицинада және менің курстарымда беретіндердің барлығы медицинада өте ойып тұрып орын алатындай сабақтар, базовый сабақтар. Бұл сабақтарсыз сіз үлкен клиникалық сабақтарға өте алмай қалуыңыз мүмкін. Сол себепті мен сіздерге бұл курсты жасап, сіздерге осылай ұсынып жатырмын. Назарыңызға көп рахмет. Келесі сабақтарда көріскенше, кері жауап беріп кетуді ұмытпаңыздар, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелмеген болсаңыз тіркеліп қойыңыздар.